Сыздар қадірменді қауым. Соңғы кездері осы стрим болсын, үшін барлық қандай әлеуметтік желілерде, жаңағыдай TikTok'та міне қарап жатырмын, мысалы, ауыздарынан боқтық түспейді, шешесінен, анасынан, әкесінен боқтап. Мен айтамын, сонда мәдениет жоқ па, не әке-шешесі бір тәрбие бермеген ба дұрыстап деп ойлаймын да кейбір кезде. Содан бір жағынан енді бір өкінішті бұл. Сондай тенденция болып жатқаны. Кішкентай өсіп келе жатқан жаңағындай өскелең ұрпақ, жаңағындай іні қарындастарымызды мысалы үлгі алып жатыр мысалға. Оларды жаңағындай бізден үйреніп жатыр деймін да соған. Мен енді жаңағындай өзімнен кіші балаларға айтамын ғой, жаңағындай өйтіп айтпаңдар, не ғой, нихуя ғой, нихуя естіледі ғой деп. Мен нихуя болсын білмеймін, бірақ енді ол жаман естіледі негізі. Сен демек сөйтіп боқтасаң, өзіңнің шешеңді, анаңды, әкеңді жаңағындай құрметтемегенмен бірдей болып тұр ғой сонда, дұрыс па? Енді білмеймін, сіздер қалай есептейсіздер, бірақ мен өз басым ондай жақтырмаймын негізі. Мәдениетсіздікке жатады ол, былай қарасаң. Ол біздің кейінгі жаңағындай ұрпақ өсіп келе жатыр, олар да қарайды бізге. Жарайды, мысалы, біздің үлкен кісілер сөйтіп кезінде мысалы, біз енді еліктейміз ғой соған. Оларға қарап, боқтағаны несі кезінде мүмкін ағасы ма, әкесі ма біреу боқтап, соған үйреніп кетеді. Мен де неге боқтамаймын деп айтады ғой, мысалы. Мен де не шекпеймін, мен де не ішпеймін деген сияқты. Бірақ әр адамның өз басы бар ғой. Сондықтан мен өйтіп біреуге не шектеу қойып отқан жоқ, просто айтып отқаным дұрыс емес нәрсе да. Ертең өз балаларың болады, өз қыздарың болады. Жаңағындай соларға үлгі бересіңдер. Сондықтан ойланайық, ағайын.